Бір күні қант елінде өмір сүретін кішкентай бұзық, бірақ сүйкімді қыз Куроми оянып кетсе, сыртта күлгін түсті ғажайып пойыз тұр екен. Пойыздың үстінде үлкен әріптермен «Қиял пойызына қош келдің» деп жазылыпты. «Не керемет пойыз бұл?» деді Куроми таңданып. Ол бір сәтте ойланбастан рюкзагын арқалап пойызға қарай жүгіріп кетті. Пойыздың ішіне кірсе, бәрі сиқырлы екен. Қабырғалар жылтырап тұрған маршмеллоу сияқты. Орындықтар күлгін жүрек пішінді. Ал терезеден жылтыраған жұлдыздар көрініп тұр. Ал жол серік кім дейсің? Кремді мысық. Қайда барамыз? Деп сұрады Куроми. Қиял қаласына, деді мысық. Тек армандай білетін балалар ғана ол жаққа бара алады. Бірінші аялдама торт орманы. Пойыз бір үлкен орманда тоқтады. Мұндағы ағаштар торт сияқты көп қабатты. Ал жемістері қанаттан жасалған. Куроми торт бұтақтарын теріп, сөмкесін тәттіге толтырды. Бірақ кенет қант аюы келіп, «Бұл менің орманым, кімсің сен?» деп гүр етті. Куроми саспастан күлімдеп, «Мен саған жаңа рецепт үйретем, сен одан да тәтті торт жасай аласың», деді. Аю риза болып екеуі достасып кетті. Екінші аялдама түс елі. Мұнда бәрі бояулар. Аспан қызғылт, бұлттар көк түсті, адамдар жасыл шашты. Куроми қиял қаламымен бәрін салды. Кемпір қосақ пойыз, күлкілі бақалар, ұшатын пицца. «Сенің қиялың күшті екен», деді бір кішкентай бала. «Қиялдау нағыз супер қабілет», деп күлімдеді Куроми. Соңғы аялдама қиял қаласы. Қалада әр баланың арманы орындалады екен. Біреу ұшып жүр, біреуі кәмпиттен үй салып жатыр. Куроми ұзақ ойланды да былай деді. «Менің арманым барлық балаларға қуаныш пен күлкі сыйлау». Сол сәтте оның басында жарқыраған жүрек тәж пайда болды. Енді ол қиял патшалығындағы армандар елшісі атанды. Пойыз оны үйіне қайта барғанда, Куроми өзінің шынымен де ерекше екенін түсінді. Енді ол күнде бір баланың арманына қонаққа барып тұрады екен. Бір күні түнде Куроми жұлдыздарға қарап жатып, кенет аспандағы айдың кішірейіп бара жатқанын байқады. Ол кәдімгідей кішірейіп, алақандай ғана болып қалған. «Ойбай, егер ай жоғалса, түн қараңғы боп кетеді», деді Куроми үрейленіп. Сол сәтте терезеден кішкентай ай өзі кіріп келді. Ол кішкентай, бірақ көзі мұңды еді. «Куроми, көмектесші, менің жарығым бәсеңдеп барады. Мен балалардың армандарынан күш алам. Бірақ соңғы кезде олар қиялдауды ұмытып барады». «Қап, онда мен пойызымды қайта жүргізем», деді де Куроми шұғыл шешіммен. Қиял пойызы қайта жолға шықты. Бұл жолы пойыз ерекше болды. Үстімен жұлдыздар жанып, локомотивінен ай сәулесі шашырап тұрды. Куроми пойызды түнгі аспанмен жүргізіп, ұйықтап жатқан балалардың армандарын жинай бастады. Бір бала ғарышкер болуды армандап жатыр екен. Бір қыз теңіз астында ән айтқысы келеді екен. Бір бала айда жүретін дәмхана ашқысы келеді екен. Куроми сол армандарды жұлдыз қалташасына салып, кішкентай айға апарып берді. Ай әр арманды жұтқан сайын үлкейе берді. Жарығы күшейе берді. «Мен қайдадан жарқырай аламын», деп қуанды ай. «Рахмет саған, Куроми». Бірақ сол сәтте ғаламнан арман ұрлаушылары келіп қалды. Олар сұр түсті бұлттарға мініп, балалардың армандарын ұрлап алғысы келді. Куроми қорықпады. «Қиял ең мықты күш», деп қиял таяғын алып олармен шайқасты. Ол әр арманды жарық жұлдызға айналдырды. Аспанға шашты. Арман ұрлаушылары жарықтан қорқып қашып кетті.
Сол түннен бастап аспанда көп жұлдыз пайда болды. Олар балалардың армандары еді, ал ай бұрынғыдан да үлкен жарқын болды. Куроми қайтадан үйіне оралды. Бірақ енді ол әр түн сайын арман жұлдыздарын қарап күлімдеп отырады екен. Кішкентай болсын, үлкен болсын, әрбір арман жарық береді. Қиялдай білсең, сен де аспанға жарық қоса аласың, балақай. Куроми түнгі сапардан шаршап үйіне оралған болатын. Бірақ сол түні таң ата бере бір жұмбақ дауыс оны қайта оятты. Куроми, көмектес! Таңғы арман бағы жоғалып бара жатыр. Оянып кетсе, терезенің сыртында күн шуағына оралған ақ көбелек қалықтап тұр екен. Ол таң елінен келген күн жолаушысы еді. Куроми, сен қиял пойызымен жүрдің ғой, енді таңғы елді құтқара аласың. Балалар ұйқыдан көңілсіз оянады, өйткені арман бағы солып бара жатыр. Куроми ойланып жатпады. Ол қайтадан қызғылт юбкасын киіп, жұлдыз таяғын алып, күн көбелегінің соңынан ерді. Бағы керемет еді. Гүлдер оянған, армандарды көрсететін ағаштар, тәтті үміт сыбырлайтын. Құс үндері кішкентай күлкілерден құралған. Бірақ бетінде бәрі сұр түске айналыпты. Гүлдер жабылып, құстар үндемей қалыпты. Балалар енді таңда армандап күтпейді. Оянған бетте телефон қарап, асығыстықпен жүгіреді, деді күн жолаушысы. Сол себепті бақтың түстері жоғалып бара жатыр. Куроми қиял таяғын бұлғап, әр гүлге бір арман ұрығын септі. Бір гүл, менің бүгін достарыммен ойнағым келеді. Екіншісі, мен анама көмектескім келеді. Үшіншісі, бүгінгі күнім сиқырлы өтсін. Сол сәтте бақ қайтадан түске ене бастады. Күн шуағы жапырақтарға ойнап түсті. Құстар қайта ән шырқай бастады. Гүлдер қайта ашылып, әрқайсысы балалардың кішкентай тілегін шеп етіп көтерді. Бақ толығымен жаңарған соң күн жолаушысы Куромиге рахмет айтып, оған таңғажайып себет сыйлады. Бұл себетте тек шын жүрекпен тілеген таңғы армандар ғана бар. Осыны бөлсең, күн әр бала үшін ерекше болып басталады. Куроми сол күннен бастап таңмен бірге оянатын балаларға арман себетін үлестіріп жүреді екен. Кейде ол бір шынаяқ сүт, кейде бір тәтті күлкі, кейде жай ғана жылы сөзге айналып шыға келеді. Күн ояну ғана емес, үмітпен бастау. Куроми әр баланың таңның ерекше ету үшін әрдайым қастарында.